Өткен жылдың өзінде тілсіз жаудан 8, ал биыл 5 адам көз жұмыпты. Олардың үшеуі кәмелет жасқа толмаған балалар. Мамандар жазатайым жағдай көбінде немқұрайлықтан болатын алға тартады. Сондықтан тұрғындарға түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, туындаған мәселелер қала әкімінің кеңесінде талқыланды. Мамандар пеш пен мұржанның сондай-ақ электр сымдарының жұмысқа жарамдылығын жиі тексеріп тұруды ескертеді. Қыс мезгілінде көмір қышқыл газымен улану жағдайлары да күрделі мәселе. Сондықтан қауіптілікті дер кезінде анықтайтын арнайы құрылғылар орнатылуда. Ол үшін жергілікті бюджеттен 1000 дана датчик сатып алынды. Олар әлеуметтік көмек алатын отбасылардың үйіне орнатылған. Қауіпсіздік шаралары қала әкімдігі мен сала мамандарының жіті бақылауында. Кәсіпкерлік нысандардағы өрт қауіпсіздігінің алдын алу мақсатында заңдылыққа сәйкес тексеру жұмыстарын жүргізіңіздер. Әсіресе қоғамдық орындарда, сол жерлерде осындай қиын жағдайлар орын алмау керек. Тексеріңіздер, барлығы талапқа сай, өздеріңіздің техникалық талаптарыңыз бар, соған сай болу керек барлығы. Заңға сәйкес болу керек. Қазіргі таңда Қызылорда қаласы бойынша әлеуметтік көмек алатын отбасылардың тізімі алынып, Қызылорда қаласына бөлінген 580 датчиктің 31 данасы Махамбет ауылының, 8 данасы Ақжарма ауылының тұрғын үйлеріне орнатылды. Қазіргі таңда Қызылорда қаласы бойынша 8 қызметкерден құралған 2 топ күнделікті осы датчиктерді орнату жұмыстарын жүргізуде. Сонымен қатар бүгінгі күнге дейін құрылыс компанияларының арқасында қаланың сол жағалауындағы жаңадан салынып жатқан мөлтек ауданның және қала төңірегінде 264 пәтерге табиғи газды анықтайтын қондырғы орнатылды.